Екатеринбургте өткен Инопром өнеркәсіптік көрмесінде қазақстандық 250 компания өз өнімдерін ұсынды. Премьер-министр Әлихан Смайылов халықаралық көрмені аралап, негізгі стратегиялық сессияның жұмысына қатысты. Көрме негізінен металл өңдеу, көлік жасау, энергетика, автоматтандыру және цифрлық өндіріс тақырыптарына арналған. Қазақстандық павильонның жалпы ауданы 900 шаршы метр. Айта кетейік, Қазақстан Ресей арасында жалпы құны 17 миллиард доллар болатын 40-қа тарлап бірлескен жоба жүзеге асып жатыр. Тағы 14 миллиард долларды құрайтын 55 жоба пысықталуда. Хочу особо отметить хорошую динамику. Өңдеу өнеркәсібіндегі Қазақстан Ресей ынтымақтастығының оң қарқын ерекше атап өткім келеді. 2019 жылдан бері екі ел өндірістік кооперация бойынша бірлескен іс-қимыл бағдарламасын жүзеге асырып келеді. Бүгінде бірлескен жобалар пулымыздың жалпы инвестиция көлемі 33 миллиард доллардан асатын 125 жобаға дейін кеңейтілді. Оның ішінде жалпы құны 3,2 миллиардты құрайтын 30 жобаны жүзеге асырды.